Сәлем достар, мен сіздерге бүгін Алезде Пуфи жібінен плед тоқудың тағы бір түрін көрсететін боламын. Ол үшін петляны өзіміз көлеміне қарай өлшеп санап аламыз. 3, 4, 5 мен 10 петлямен көрсететін боламын. Міне, бірінші петляны жай өткіземіз. Екінші петлядан бастап біздің узорымыз басталады. Ол қалай? Міне, айналдырамыз петлямызды. Айналдырып, жұмыс петлясын осыдан өткіземіз. Екіншісінде, үшіншісінде айналдырамыз. Петля өткіземіз. Айналдырамыз. Петляны өткіземіз. Айналдырамыз, петля өткіземіз. Міне осылай соңына дейін жасап шығамыз. Міне. Петляны айналдырамыз. Жұмыс петлясын өткіземіз. Петляны айналдырамыз. Жұмыс петлясын өткіземіз. Соңғы петляға ешқандай өзгеріссіз міне осылай шығарып аламыз. Екінші қатарда тура бірінші петляны жай өткіземіз. Екінші петлядан бастап жаңа айналдырған бетке қарай тура солай айналдырамыз. Міне айналдырамыз. Жұмыс петлясын өткіземіз. Жұмыс петлясын өткіземіз. Міне, мен бұлай қарай айналдырғам. Бірінші қатарда, екінші қатарда тура солай қарай айналдырам. Мінекей. Міне. Осылай айналдырып тоқимыз. Өткізген петляларымызды тартыңқырап отырыңыздар, сонда петляларыңыз анық болып шығады. Соңғы петляны ешқандай өзгеріссіз тоқимыз. Келесі қатар. Бірінші петля жай тоқылады. Екінші петля айналдырамыз. Айналдырамыз, өткіземіз. Айналдырамыз, өткіземіз. Бір рет айналдырамыз. Мінекей, дұрыс тұрған жерінен айналдырамыз. Мінекей. Айналдырамыз, өткіземіз. Петляны айналдырамыз, жұмыс петлясын өткіземіз. Петляны айналдырамыз, өткіземіз. Осылай соңына дейін тоқимыз, соңғыны жай өткіземіз. Айналдырмай өткіземіз. Бір қатар тоқиық, сосын көрсетеріміз қалай болғанын. Айналдырамыз, өткіземіз. Айналдырамыз. Арасында петля қалып кетпеген қадағалап отырыңыздар. Егер қалып кеткен жағдайда сөгіп қайтадан тоқисыздар. Өйткені петля теріс бетінде шошайып қалып кетеді. Сол үшін қалдырмай тоқуға тырысыңыздар. Айналдырамыз, өткіземіз. Соңғы петляны жай өткіземіз. Міне қарасаңыздар, өрнегіміздің осылай шығады. Өрнек міне аяқтаған кезде бірінші петля басталған жағынан бастап аяқтаймыз. Жіп тұрған жақтан емес, мына жақтан аяқтаймыз. Міне бірінші петлядан екінші петляны өткізіп осылай аяқтайсыздар. Егер өрнектің түрі ұнаған болса, лайк басып, комментарияға өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Келесі тоқылу түрлерін көргілеріңіз келсе, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Сонда менің каналымнан шыққан бірінші видеоны
бірінші болып көретін боласыздар. Міне осылай соңына дейін аяқтаймыз. Соңына дейін аяқтап, міне мына жерден қарғап алып біріктіріп байлап шығарасыздар. Міне осындай өрнек дұрыс шығады. Міне мінекей. Менде мына жерде жіп қосылып кетті, қараңыздар. Осындай болмау үшін тоқыған кезде қарап тоқыңыздар. Артық жіп қосылып кетті менде, қараңыз мына жерде. Өткізіп, бір-біріңізден өткізіп, жұмысты аяқтайсыздар. Міне, шеті осылай болып шығады. Міне. Лайк бас, комментарияға өз ойларыңызды жазып кетіңіздер.